Елбасы жолдауында сот жүйесін одан әрі жаңғырту қажеттігіне тоқталды. Бүгін Түпқараған ауданының сотының мамандары халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шара барысында сот жұмысының заманауи нысандарын және озық электронды сервистерді енгізу жалғастыру, сот арқылы шешілетін дау-дамайды қарау керектігі туралы айтылды. Сонымен қатар келген тұрғындар өздерін мазалаған сұрақтарын қойып тұшымды жауап алды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы елге жолдауына қатысты сол жолдаудағы туындайтын мән-жайларды түсіндіру, түсінік беру және оның ішінде төртінші тарауда көрсетілген сот жүйесін одан ары қарап жетілдіру, оның ішінде электрондық, цифрлық, озық бағыттардағы жұмыстарды жандандыру мәселелерін түсіндірмекпіз. Және де аудан басшысымен, ауыл басшысымен келіскен сөздерімізді елге жеткізу, елмен қарым-қатынасты жандандырып, жақсарта түсу деген мақсат.